Елімізде бір жылда ойын-сауық спорт саласындағы қызмет құны қымбаттаған. Мәселен, театр билеттерінің бағасы 26%-ке өскен. Бұл көрермендер санына қалай әсер етті? Қазір театр билеттері қанша тұрады? Толығырақ Ғазиза Мұхамеджанова Іскер Ньюс айдарында айтып береді. Армысыздар, зерттеулер Қазақстанда көптеген қызмет түрлерінің қымбаттағанын көрсетті. Мысалы, бассейндерге абонемент бір жылда 9%-ке, балалар аттракциондары 7%-ке, кинотеатрлар 5%-ке қымбаттаған. Әсіресе Алматы облысында баға шарықтап кетті, бір жылда 15%-ке өскен. Одан кейін Қызылорда облысы және Шымкент орналасты. Қымбатшылық мәдениет саласында айналып өтпеді. Театрлардың қызметі 26%-ке өсті, деп хабарлайды Energy.com. Дегенмен сала мамандарының айтуынша, көрермендер саны саябыр лаған жоқ. Карантиндік шектеулер жеңілдетілгеніне керісінше қойылымға келушілер көбейген. Ал билет бағасы жекелеген ұйымдарда өсуі мүмкін. Өйткені мемлекеттік мекемелердегі театр билеттері қарапайым көрермендерге қол жетімді, дейді Қалеки театрының директоры Айболат Жаудыр. Билеттердің бағасы енді театрға балама түрде айтатын болсақ өте арзан. Мысалы 800 теңге, 1000 теңгеден басталады. 2,5-3,000 теңге дейін. Ол енді премьералық спектакльдер. Қалған уақытта бәрі қол жетімді. Жалпы театр мемлекеттен қаржыландырғаннан кейін оның бағасын бірден көтеріп жіберу ол еш ақылға сыймайды. Мүмкін жекелеген театрлар болуы мүмкін, билет бағасын өздері қоятын. Әрине, оларда жаңағы коммерциялық бағытта жұмыс жасағаннан кейін, оларға үкіметтен ақша берілмегеннен кейін, оларда өз еңбектерін қымбат татуға тырысады, себебі қазір қымбатшылық. 2050 жылға қарай еңбекке қабілетті халыққа жүктеме екесе артады. Біріккен ұлттар ұйымы осындай болжам берді. Ал біздің елде осы аралықта зейнеткерлер саны 3 миллионға дейін жетеді. Айта кетерлігі, Қазақстанда республикалық бюджеттің 1/4 жыл сайын зейнетақы төлеуге жұмсалады. 2028 жылға қарай төленетін зейнетақы орташа айлықтың шамамен 47%-ын ғана құрайтын болады. Және көрсеткіштер жыл сайын төмендей береді, дейді сарапшылар. Осы орайда жүйеге бір қатар өзгеріс енгізілетінін еске салайық. 2023 жылдан бастап жұмыс берушілердің 5%-тік міндетті зейнетақы жарналарын енгізу көзделген. Ал 2028 жылдан бастап базалық зейнетақы төлемінен ең төменгі кепілдендірілген зейнетақыға көшу көзделген. Қазіргі уақытта Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі осының нақты тетігін пысықтауда, ал халықаралық еңбек ұйымының талабына сай жоғалған табыстың кемінде 40%-ын зейнетақымен алмастыру керек. Қазақстандықтар ақпанда 82 келі алтын сатып алған. Бұл 2,5 мың құйма. Қымбат металл екінші деңгейлі банктерде сатылған. Ұлттық банктің хабарлауынша, алтын құймалардың 5 түрі бар. Ол 5, 10, 20, 50 және 100 грамм болып бөлінеді. Соның ішінде 10 граммдық құймалар жиі сатылатын көрінеді. Барлық сауданың 27%-ы соған тиесілі. Одан кейін 100 грамм және 20 граммдық құймалар тұр. Олар негізінен Алматы, Нұр-Сұлтан және Атырау қалаларында сұранысқа ие. Алтын құймалар екінші деңгейлі банктерден, сондай-ақ жекелеген банктік емес айырбастау пункттерінен сатып алуға және сатуға болады. Жақында биткоин бағасы 40-42 мың долларға дейін жетуі мүмкін. Сарапшылар криптовалюта нарығына шолу жасап, осындай болжаммен бөлісті. Өткен аптада биткоин 6%-ке қымбаттады, бірақ федералды резервтік жүйенің ставкасы, доллар саудасы мен түрлі елдердің нарықты қатаң реттеуі салдарынан биткоин бағамы біраз құбылды. Сарапшылардың пайымдауынша, көптеген қаржы реттеушілердің өздерінің цифрлық валютасын шығаруды жоспарлауы да криптовалютаға ықпал етіп отыр. Бағаның өсуі осымен байланысты, дейді олар. Сөз соңында валюта бағамына тоқталсақ, ұлттық банктің хабарлауынша доллардың құны 494 теңге 16 тиын, евроның бағасы 543 теңге 77 тиын, ресей рублі 5 теңге 4 тиын. Мендегі ақпарат легі осымен аяқталды. Келесі эфирде жүздескенше.